Кози-музи лайки. Сәлем, достар! Біз бүгін распаковка чек жасаймыз. Ішінде не болуы мүмкін? Давайте тексерейік. На, лақи. Қолмен ашасыз. Қолмен. Мен қолмен аша алмаймын. Мына жақтан ашамын. Мынаны қараңыздар, мынандай. Микрофон. Иә. Вау! Давайте. Ашып көрейік. Иә. Мына қалай ашылады? Бүйтіп, бүйтіп кесе ма или че? Мынаны алу керек. Алып тастады. Ойбай, мынау дұрыс алынбай қалды ғой, достар. Мынау мусорға. Е, қоя салын сала. Мынау жабысқақ екен. Так. Мына жерден қайшыны тық. А, мына жерден. Вот енді сол, аха, солай қия салшы. Іштен кетпейді. Негізі өйтіп ашылмайды. Так, енді былай ашып көрейін ба? Ой, мына немелер. Мынаны қараңыздар. Мынандай екен. Мынаның ішінде бірдеңе бар. Мына, достар, мынаның ішінде бірдеңе бар ғой деймін, ашып көрейік. Давайте. Мына микрофон, иә? Жоқ, ол петличкасы ғой. Мынаны бір енді содан кейін ашамыз. Мынау үйшігі, иә? А, мынау наушник сияқты ғой. Мынау қызық болып тұр. Жұмсақ қой бірдеңе. Байқа. Неме болуы мүмкін мына? Зарядчигі емес па? Жұмсақ, иә? А, ол несі? Не? Губкасы, губкасы. Губка? Ол неме губка? Мына ішінде не бар? Давайте ашамыз. О, микрофон. Қараңыздар. Тоже микрофон. А мынау зарядчигі ма? Мынау петличка. Мынау не? Ол телефонға тығатыны. Телефонға тығатыны, иә? Иә. Мынау. Мынаны ашып көрейік. Міне, мына жерден ашылады ғой. Қара губка ма? Мхм. Аша алмаймын. Сен неге аша алмайтын болып қалғансың? Міне, бүйтіп ашасың ғой. А, о, ашылды. Неме чашқа ұқсайды ғой. Ол пока ашпай ақ қой, ол керегі жоқ. Ол далаға қолданатын нәрсе. Е, Мынандай нәрсе ғой. е, анандай ма? Иә. Мынаның ішіне, а, мен түсіндім. Осылай тік қоясың. Кәне, мынау магнит па? Қалай жабысады бұл? Магнит. А, Жоқ, оған жабыстырмайсың ғой бәле. Қалай? Немеге жабыстырады? Мынаған жаб. Бұны петличкаға жабыстырасың. Мынаған. Петличка? Давайте, мынаны ашуды ұмытып кетіппіз ғой, достар. Достар, лайк басып, комментарийға жазып, тіркеліп кетіңіздер. Ұмытып кетіппіз ғой. Екі петличка бар екен, иә? Е, мынау қыстырып қоятын, иә? Мынаны қай жерге тағады? Мынау. Мына микрофон. Мынаған тағады. Ой. Былай тыға ма? Қалай? А, Мына бірінші қысып аласың петличканы. Достар, қазір біз тексеретін боламыз, қалай жұмыс істейді екенін. Давайте. Ай! Тоқтай тұр. Ал, былай тұрады. Достар, қазір біз тексеретін боламыз, қалай естіледі екенін. Давайте. Достар, міне, тексеретін боламыз. Достар. Не? Естіліп тұр ма дауысым? Бұл лайк басып, комментарийға жазып, тіркеліп кетіңіздер, достар. Дауысым қалай естіліп тұр, комментарияға жазып кетіңіздер.